Мынау Сексеуіл вокзалы, екінші күн, нөмірі 78 Маңғышлақ Алматы пойыз ар жағында Тальго тұр. Екі пойызға ауылдың мекеме басшылары, ауылдың жастары бірігіп, міне 4 қазан тамақ көтеріп жатырық. Осы обедін берейік деп, осы ужинға да дайындап осы тамақты. Міне су беріп жатыр. Жаңа көмір беріп кетті. Көмір берді ғой жігіттер сіздерге. Көмір берді, су беріп жатыр. Дизельге солярка беріп жатыр ғой. Тальгіге. Тамақ қалай? Тамақ беріп жатыр ма? Отлично, молодец, ризамыз мынау. Сексеуіл станциясына. Мусордың бәрін жинап кетті. Мусорларды алды бәрін. Жақсы, жақсы, керемет болды. Рахмет. Міне осындай бізде ауызбіршілікпен халық тарапынан, ауылдың теміржол мекеме басшылары тарапынан, ауылдың жастарының атынан көптеген көмектер көрсетіп жатыр. Шілей осылай болып қазақтың ауызы бір бола берсін, көмегін аямай тигізе берсін. Уағалейкумассалам. Уағалейкумассалам.